Ассалаумағалейкум достар, бұл New Sport арнасы. Достар, видеоны бастамастан алдын арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып, өз ойларыңызды видеоны көріп, комментарийға қалдырып кетіңіздер. Ал ендеше мен видеоны бастайтын боламын. WBO тұжырымы бойынша орта салмақ чемпионы Жәнібек Әлімханұлы мамыр айында Стивен Батлерге қарсы 12 раундтық жекпе-жекте чемпиондық атағын қорғайды. Канадалық үшін бұл 2019 жылғы сол кездегі WBA чемпионы жапониялық Риото Муратадан жеңілгеннен кейін титулға екінші талпыныс болмақ. Республикалық sports.kz интернет порталының тілшісі Әлімханұлының болашақ қарсыласымен байланысқа шығып, алдағы жекпе-жек туралы ойымен бөлісуін өтінді. Стивен, айтыңызшы, Жәнібек Әлімханұлымен жекпе-жектен не күтесіз? Менің ойымша бұл жарылғыш шайқас болады. Әлімханұлының ұсынысын неліктен қабылдауға шешім қабылдадыңыз? Чемпиондық белбеуі бар жігітке қарсы шығуға деген сезіміңіз бар ма? Мен ешкімнен қорықпаймын және чемпион болғым келеді. Бұл шақыруды сол үшін қабылдадым. Жәнібек Әлімханұлы бұған дейінгі жекпе-жектерін көрдіңіз бе? Оның күшті немесе әлсіз жақтары туралы не айта аласыз? Мен оны өте жақсы деп айта аламын. Оның осал тұстарына келсек, мен оны құпия қалдырамын. Бұрынғы жекпе-жектеріңіздің барлығын дерлік Канадада өткіздіңіз. Енді Америкада күресу керек. Эмоционалды тұрғыдан алғанда, бұл қандай да бір қиындықтарды тудырады ма? Жоқ, ринг барлық жерде бірдей. 2019 жылы сіз сол кезде WBA тұжырымы бойынша орташа салмақтағы чемпиондық титулға ие болған Риот Муратамен жекпе-жек өткіздіңіз. Одан кейін 5-ші раундта нокаутпен жеңілдіңіз. Ойлап қарасаңыз, қайғылы нәтижеге не себеп болды? Өткенге үңіліп, егжей-тегжейге үңілгім келмейді. Мұратқа қарсы жекпе-жек мен үшін бұрында қалды. Жалпы Қазақстан боксшылар туралы не айта аласыз? Менің ойымша сіздің елде мықты талантты боксшылар өте көп, деп сұхбатты аяқтады. Ендеше достар, бізде барлық жаңалықтар осы еді. Жаңалықтар сіздерге ұнаған болса, арнаға тіркеліп, видеоға лайк басып, жаңалықтар туралы өз ойларыңызды комментарийда қалдырып кетіңіздер.